Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі күндеріне сәттілік тілеймін. Бүгінгі сабақта дауыссыз ыл, ыр дыбыстарының емлесін сақтап жазуды, дауыссыз ыл, ыр дыбыстарын дыбыс түрлеріне ажыратып, айтылуы мен жазылуын меңгересіңдер. Бас әріппен кіші әріптің биіктігі мен мөлшерін сақтап, көлбеу және таза жазуды үйренесіңдер. Балалар, сендер жұмбақ шешкенді жақсы көресіңдер ме? Олай болса, сабағымызды жұмбақ шешумен бастаймыз. Мынау доға қарайық, ұқсайды оған қай әріп? Раушан десе бірінші, ара десе екінші, бұл қай әріп екенін біреу айтып берсінші. Балалар, жұмбақ жауаптары қандай әріптер екен? Жарадыңдар, демек сабағымыздың тақырыбы ыл, ыр дыбыстары туралы. Ыл, ыр дыбыстары қандай дыбыстар? Үнді дауыссыздар. Бұл дыбыстарды айтқанда созып айтуға болады. Сол себепті үнді дауыссыздар дейміз. Айтылуы ыл, жазылуы л, айтылуы ыр, жазылуы р. Ыл, ыр үнді дыбыстары барлық буындарда қалай естілсе, солай жазылады. Ыл, ыр дыбыстары сөздің басында келсе, алдынан ы, э, о естілгенімен олар жазылмайтынын өткен сабақтан білесіңдер. Олай болса, Өтепберген Ақыпбекұлының Рауан өлеңін дәптерімізге жатқа жазып, ыр дыбысынан басталған сөздердің астын сызыңдар. Олардың айтылуы мен жазылуын салыстырып көріңдер. Рауан. Рауан сәуле таңғы нұр, рақатқа бөлер жанды бұл. Рауандап атқан ақ таңдар, ризық сыйла сәл кідір. Ыр дыбысының айтылуы мен жазылуын есімізге түсіріп айтамыз. Айтылуы рауан, жазылуы рауан. Айтылуы рақат, жазылуы рақат. Айтылуы ризық болып айтылса, жазылуы ризық болып жазылады. Тамаша. Ыр дыбыстарының айтылуы мен жазылуын дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Енді балалар, берілген сөздердің мағынасын тауып көрейік. Рауан таңның жаңадан атып келе жатқан кезі жарық сәуле. Рауан деп қыз баланы да, ұл баланы да атауға болады. Рақат сөзі керемет, ғажап деген мағынадағы сөз. Ризық адамның өзіне бұйырған несібесі деген мағынаны білдіреді. Жарайсыңдар, осы тапсырмадан ыр әрпінің айтылуы мен жазылуындағы өзгешеліктерді түсіндіңдер және сөздердің мағынасын таба білдіңдер деген ойдамын. Олай болса, келесі тапсырманы орындауды бастаймыз. Бұлтта берілген сөздердің бір әрпін өзгерту арқылы ыл әрпінен басталатын сөздер жасап жазыңдар. Жайық, бақ, бас, тайым, кезде, жағыл, тай сөздері берілген. Жайық, лайық, бақ,
лак, бас, лас, тайым, лайым, кезде, лезде, жағыл, лағыл, тай, лай. Балалар, осы ұл әрпінің жазылу емлесін есімізге түсірейікші. Қандай ерекшелікті байқадыңдар? Берілген сөздердің басындағы ұл, ұр әріптерінің алдынан ы, ә, і ә әріптері естілгенімен олар жазылмайды. Ұл, ұр дыбыстары үнді, дауыссыз дыбыстар. Айтылуында ы, ә, і ә дыбыстары естіледі, ал жазылғанда ы, ә, і ә әріптері жазылмайды. Тамаша. Бұл тапсырманы орындау барысында сөздердің алдыңғы бір әрпін өзгерту арқылы ұл әрпінен басталатын сөздерді жаза алдыңдар. Ендеше келесі берілетін тапсырма ребусты ойланып шешіп көрейік. Ребустың шешуі Раушан. Сендер гүлді жақсы көресіңдер ме? Олай болса, Раушан гүлін дәптерімізге сипаттап жазайық. Жазудың ережесін сақтап, көлбеу және таза жазуды ұмытпаңдар. Раушан гүлі гүлдердің патшасы. Раушан немесе Райхан гүлі қош иісті, ең әдемі, көрікті гүлдердің бірі. Ол раушан гүлдер тұқымдасына жатады. Раушан нәзіктіктің символы, рухани күш беретін шабыт көзі деп ерекше бағаланған. Бүгінде раушан гүлінің барлық түстегі түрлері бар. Жарайсыңдар, сендер бас әріп пен кіші әріптің биіктігі мен мөлшерін сақтап, оларды байланыстырып, көлбеу және таза жаза алдыңдар деп ойлаймын. Өзіндік жұмыс. Оқы. Үлкендердің көмегімен орны ауыстырып берілген бөліктерден мәтін құра. Мәтін найзағай туралы. Найзағай туралы қосымша мәліметті менің энциклопедиям кітабынан білуіңе болады. Мәтіннен ұл дыбысынан басталатын сөзді тауып, дәптеріңе жаз. Бүгінгі қазақ тілі сабағында дауыссыз ұл ұр дыбыстарының емлесін сақтап жазуды, дауыссыз ұл, ұр дыбыстарының дыбыс түрлеріне ажыратып, айтылуы мен жазылуын меңгердіңдер. Бас әріп пен кіші әріптің биіктігі мен мөлшерін сақтап, көлбеу және таза жазуды үйрендіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Балалар, сау болыңдар!